Армысыздар құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары. Студияда мен Жасұлан Заманбек. Арнайы мамандар мүмкіндігі шектеулі балалардың үйден білім алуын құп көрмейді. Себебі өзін қоғамнан алыс сезінген, олардың дамуы кері кетеді екен. Демек, балалар арнайы оқу интернаттарынан да бөлек орта және жоғары білім алуы тиіс. Осы мақсатпен бүгін қаламызда инклюзивті білім тәжірибе проблемалар шешімінің болашағы атты облыстық семинар практикум өтті. Олардың лайықты білім алып дамуына қандай жағдай жасалған? Әріптесім тарқатсын. Бүгін политехникалық колледж ғимаратында Абай облысы білім басқармасы және колледждің ұйымдастыруымен инклюзивті білім тәжірибе проблемалар шешімінің болашағы атты облыстық семинар практикум өтті. Іс-шара мақсаты ерекше қабілеттілігі бар балалармен жұмыс мәселелері бойынша педагогтердің кәсіби құзыреттіліктерін арттыру және тәжірибе алмасу. Қазақстан Республикасының өзі бағдарламасында инклюзивті ерекше білімді қажет ететін студенттер болсын, оқушылар болсын, тең қалыпта жұмыс істету баса басшылыққа алып отыр. Сондықтан да осы мүмкіндік шектеулі балаларға осы политехникалық колледжде арнайы мамандар, арнайы кәсіпорындармен келісу арқылы оқытып, диплом беру мақсатында және жұмысқа орнатылу мақсатында оқытылады және осы оқытылып жатқан дүниені басқа колледждермен бірлесе отырып, сол іс-тәжірибені тарату. Семинарға Абай облысының техникалық және кәсіптік оқу орындарының білім беру жүйесінің әдіскерлері мен директордың тәрбиесі жөндегі орынбасарлары қатысты. Қазіргі уақытта білім беру ордасында ерекше білімді қажет ететін 89 студент білім алып, қоғаммен тығыз байланысуға мүмкіндік алып отыр. Айта кетейік, шаһарымызда алғаш 2012 жылы инклюзивті білім беру жүйесі енгізілген. Сол уақыттан бері мекеме ерекше жандарды өз қарамағына алған. Колледж директорының орынбасары Баян Олжабаеваның айтуынша, 11 жыл ішінде білікті ұстаздардың қолдауының арқасында шәкірттер әртүрлі облыстық, республикалық деңгейдегі пәндік олимпиадалар мен спорттық сайыстардан жүлдегер атанған. И вот здесь происходит интеграция именно. Қазіргі уақытта мемлекет ерекше қабілеттігі бар балаларға қолжетімді білім беру мәселесіне үлкен көңіл бөлуде. Бұған дейін инклюзивті балалар арнайы мектеп-интернаттарында білім алса, қазір кәсіптік білім беру жолға қойылған. Біздің білім беру ордасының да басты мақсаты осында. Бұл жерде дәл осындай балалардың тез бейімделуіне қолайлы жағдай жасаған. Бүгін колледжіміздегі оқытушылар мүгедектігі бар балаларды тәрбиелеу кезінде өткерген оқулықтарын мысалға ала отырып, жинақтаған тәжірибелері мен жеткен жетістіктерімен бөлісетін болады. Областных конкурсов, республиканских конкурсов. Қатысушылар кездесу соңында күрделі түйінді шешу жолдарымен бөлісті. Сонымен қатар ерекше қабілеттілігі бар балалардың арнайы дайындаған шығармашылықтарына көзайым болды. Жиын әдіскерлерге арнаулы сертификаттарын табыстау рәсімімен аяқталды. Аружан Маға, Дәулет Әтқазинов, Арлан Исаков, ТВК6 телеарнасы. Бүгін алғаш рет қаламызда өңірдегі мемлекеттік қызметшілерді тұрақты түрде қайта даярлау мен біліктілігін арттыру қамтамасыз ететін Қазақстан Республика Президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Абай облысы бойынша мемлекеттік қызметшілерді оқыту филиалы ашылды. Салтанатты рәсімге Абай облысы әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков және Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің департамент басшысы Әділбек Мұқашев бой көрсетіп, құттықтау тілектерін білдірді. Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясы ерекше статусқа ие жоғары оқу орнына. Бүгін политехникалық колледжінің ғимаратында академияның филиалының ашылу салтанаты өтті. Бірінші оқу маусымын бастаған орталықта облыс, аудан және қала әкімдіктерінен келген алғашқы тыңдаушылар жиналып отыр. Оларға мемлекеттік қызметте тәжірибесі мол қызметкерлер дәріс беретін болады. Мемлекет қызметкерлерінің көбі жастар, жаңадан қызметке келіп жатқан азаматтар, оларды қайтадан оқытып, біліктілігін арттыруға бұл филиалдың мүмкіндігі зор. Бұл филиал бізде енді айта кетсек, 3,5 мыңдай мемлекеттік қызметкер бар. Оның ішінде оның жартысы өзі жергілікті орындарға қатысты, жартысы республикалық мекемелердің жұмысшылары. 17 басқарма бар, 10 әкімшілік бар, 10 аппараттары бар бізде. Одан басқа 32 министрліктермен
жоғарыда отырған қызметкерлер осы жерде департаменттің бар, кісілері бар. Солардың бәрін оқытып, жаңадан қайта оқытып, біліктілігін көрсету үшін бізге өте керек. Задача этих помещений, этого филиала заключается в том, чтобы... Бұл жердегі басты міндет мемлекеттік құжаттарға сәйкес сапалы оқытуды қамтамасыз ету. Қазіргі таңда оқытушылар мен ғимарат мәселесі шешілді. Енді біз жұмысымызды толықтай бастауға дайынбыз. Барлығымыздың мақсатымыз бар қызметкерлердің сауатты, білікті, коммуникативті болуларын қамтамасыз ету. Осуществлять эффективно и полноценно эту деятельность. Қазіргі таңда орталықта 65 мемлекеттік қызметкерлер біліктілігін арттыруда. Ең алғашқылардың қатарында оқып жатқан тыңдаушылар мемлекеттік қызметте бірінші рет жұмысқа орналасқан мамандар. Облысымыздың жан-жағынан жинақталған қызметкерлер 3 сәуірден бастап дәрістерге қатысып келеді. Жас мамандар қалаулары бойынша 2 тілде білім алуда. Жоспар бойынша білім алушылар 120 академиялық сағат, яғни 3 апта көлемінде оқу жоспарын орындайды. Айдана Қанатқызы, Сұңқар Толымхан, Арлан Искаков, ТВК 6 телеарнасы. Соңғы аптасында мемлекеттік қызметшілер алған білімдерін екі түрлі бақылау жолы арқылы жаңағы бағаланатын болады. Біріншісі теориялық білімдерін тексеру үшін оларға арнайы тестік жұмыс салынады, яғни бүкіл оқыған тақырыптары бойынша тестілеу болады. Және де екінші бақылаудың түрі ол практикалық, олардың жаңағы шыңдалуын тексеру үшін практикалық жағынан жасалатын жаңа бақылаудың түрі ол жобалық жұмыстарды қорғау. Бізде орталығы Семейде ашылатындығы туралы хабар келді. Өте қуаныштымыз, 3 апталық курсқа келіп, бүгінгі күнде білікті де білімді тренерларымыздың арқасында курс өтіп жатырмыз. Курс өте танымды, көңілді, көңілімізге сай, өте жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Ары қарай да осы кісілердің жұмыстарына сәттілік тілеймін. Рахмет. Қаламыздың Әлихан Бөкейхан университетінің қабырғасында Абай облысы ардагерлер кеңесінің пленумы өтті. Отырысқа Абай облысының әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков қатысты. Толығырақ келесі бейне материалда. Абай облысы ардагерлер кеңесінің пленумы өтті. Жиын барысында Абай облысының ардагерлер кеңесінің мүшелері бірнеше маңызды сұрақтарға тоқталды. Олар: біріншіден, Абай облысының кеңесінің мүшелігіне өзгерістер енгізу; екіншіден, мәдениет және спорт комиссиясын тағайындау; сонымен қатар зейнеткерлердің әлеуметтік қауіпсіздігі жайлы сөз қозғалды. Жалпы біздің ардагерлер қымбат сыйлықты қажет етпейді, оларға ең бастысы жастарымыз бүкінге құрметпен қарап, аялап, ата жолын қуса, жылы көңілмен ыстық ықыласын көрсетсе жеткілікті. Лайым көңілдеріңіз жадырап, өмірлеріңіз ұзақ болсын. Құрметті қауым, пленум отырысы сәтті болып, мақсатына жетсін. Баршаңызға мықты денсаулық, баянды зейнет, ұрпақ алғысына бөлене беріңіздер. Соған мен тілектеспін. Көп рахмет сіздерге. Отырыста ардагерлерге санаторияларға қол жетімділік жасау мәселесі де тілге тиек етілді. Ардагерлерге сауығу орындарына бару тегін немесе жеңілдік жасалу жайлы заңнамамызда жазылмаған. Сол себепті бұл мәселені облыс көлемінде шешу үшін Абай облыс әкімінің орынбасары Шалқар Байбековке бірнеше ұсыныстар айтылды. Алдағы уақытта бұл сұрақтар облыстық көлемде қарастырылатын болады. Бүгінгі таңда қарияларымыз зейнетақы төлемдерінен бөлек жергілікті бюджет есебінен түрлі әлеуметтік қолдау шараларымен де қамтылып отыр. Соның бірі қолданыстағы заңнама шеңберінде жалғызбасты өзін өзі көмек көрсете алмайтын 161 адам еге жасындағы біздің екі орталықта қызмет алып жатыр. Бірі ол Семей қаласындағы 151 орындық арналған орталық және Бородулиха ауылында орналасқан 151 орындыққа арналған медициналық әлеуметтік мекеме. Сонымен қатар 13 аумақтық әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарында 2400 адам қамтылған және де мемлекеттік тапсырыс тарапынан әлеуметтік қызметтерді 368 адамға көрсетіп отырмыз. Абай облысы ардагерлер кеңесінің пленумында қарастырылған сұрақтар алдағы отырыстарда жалғасын табатын болады. Ардагерлеріміздің бастамалары алдағы уақытта жауабын табады деген ойдамыз. Жасұлан Заманбек, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Бүгін Қазақстан құрылысшылар одағының Абай облысы өңірі бойынша филиалы ашылды. Республикамыздың 16 өңірінде ұсынылған бұл одақ бүгінгі таңда Қазақстанның барлық құрылыс салаларын біріктіреді.
Филиалдың ашылу салтанатында өңіріміздің құрылыс және мердігерлік ұйымдарының басшылары бас қосты. Сондай ақ Қазақстан құрылысшылар одағының төрағасы Талғат Ерғалиев пен Абай облысының кәсіпкерлер палатасы төрағасының міндетін атқарушы Әлия Жүрсінбаева қатысты. Бүгін мінекей Семей қаласына Абай өңіріне келіп жатырмыз. Ең маңызды мақсат қазіргі уақытта біздерде осы Абай өңірінде, Абай облысында біздің Қазақстан құрылыс одағының филиалын ашу. Біз Қазақстан құрылыс одағымыз, осы 16 өңірлерімізде филиалдарымыз бар, 1400-ден астам мүшелеріміз бар. Сондықтан ең маңызды мақсат қазіргі уақытта өңірлерді көтеру, өңірлерді дамыту. Өйткені өңірлерді мынау үкімет естіп, өңірлердің жаңағы талаптарын, үкіметтің сұрақтарын, үкіметтің мәселелерін, осы өңірлердің мәселелерін үкімет естісе, онда келешекте мынау өңірімізге Абай облысының дамуына сондай үлкен себеп болады деп өзім ойлаймын. Сондықтан сол себеппен келіп жатырмыз. Қазір бүкіл құрылысшыларды осы мына залда осы жерде жинап жатырмыз. Олармен және олардың ойларын, олардың пікірлерін, олардың және сұрақтарын естіп талқылаймыз. Бар мәселелерін мынау облыстық әкімшілікке, біздің мына құрылыс мекемелеріне, үкімет тараптарынан соларға жеткізіп, сол мәселелерді ары қарай талқылаймыз. Сондықтан сол мәселемен осында келіп жатырмыз. Өңіріміз үшін бұл филиалдың маңыздылығын атай келе кәсіпкерлер арасында дауыс беру арқылы Абай облысы құрылысшылар одағы филиалының төрағасы сайланды. Жиын барысында филиалдың ашылуынан бөлек ипотекалық бағдарламалар мен құрылыс нарығында білікті кадрлардың жетіспеушілігі сияқты саланың өзекті мәселелері де қарастырылды. Қазақстан құрылысшылар одағы ел құрылысшыларының ең ірі бизнес қауымдастығы болып есептеледі. Қазіргі таңда бұл одақ құрамында 1400-ден астам компания мен 240 мың қызметкер бар. Ерзат Қасембай, Сұңқар Толымхан, Дәулет Айтқазинов, ТВК Алты арнасы. Егер де қандай да бір мәселе туындаған болса, телеарнамыздың 56-15-07 телефон нөміріне қоңырау шалсаңыздар болады. Осымен бүгінгі жаңалықтар легі тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.